Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов Бұқар Жырау ауданына қарасты Чкалов және Садовое ауылдарына барды. Қос елді мекен биылғы көктемгі су тасқынынан зардап шеккен еді. Күні кеше ғана баспаналарына қайтқан халықпен аймақ басшысы кездесу өткізіп, табиғат апатының салдарынан жарамсыз күйге келген үйлерді аралап шықты. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жұмыс сапарын Чкалов ауылынан бастады. Елді мекенге арнай атпасын тіреген аймақ басшысы тасқын су шайып өткен баспаналарды көзбен көріп, тұрғындардың өтініштерін тыңдады. Ерлан Қошанов қызыл судан келген шығынды қалпына келтіреміз деп халықтың көңілін жұбатты. Айтып өтер болсақ, бүгінгі таңда облысымызда тасқын судан келтірілген шығынды есептейтін арнайы комиссия құрылып, жұмысын бастап кетті. Решим все вопросы о возмещении ущерба. Там вы говорите телевизор, все это посмотреть, это надо включить. Скажите, а давление не будет на сторону независимой комиссии? Такой звонок будет? Никакой не будет. Не будет? Под моим контролем никакого давления не будет. Мы надеемся на это. Бұдан кейін аймақ басшысы Садовое ауылының тұрғындары уақытша паналаған Гагарин орта мектебіне ат басын бұрды. Бұл білім ордасы қазіргі уақытта мектеп-интернат болып өзгертілді. Себебі су басқан ауылдың оқушылары осында жатып білім алатын болады. Облыс әкімімен кездесу барысында Садовое ауылының тұрғындары осындай жағдай жылда қайталанатындығын және бір шара қолдану керек екендігін айтып өтініш білдірді. Айнақа Жанқабыл 2 жыл бұрынғы тасқыннан кейін несие алып үйіне жөндеу жұмыстарын жүргізген көрінеді. Бірақ биылғы қызыл су баспанасының берекесін қайта кетіріп қожайынын қарызға батырған. Басы қатқан тұрғын жөндеу жұмыстарына қайдан қаражат табарын білмей дал болуда. Енді биыл болғанда көн албай жауап барбер жаз айтысып жатқан жайымыз бар. Не себептен десеңіз, астымыздан баққа шаян шығып, үйіміз жылымай, мынандай өмір сүріп жатқанда біз неге осылай болдық? Апатты жерге неге осылай үй салды екен деп ойланып, толғанып, кредитке нәрсемізді алып, енді бола бір кредитіміз жауа алмай жатқанда осындай халге кеп, қорқынышпен өмір сүріп жатқан жайымыз бар. Шамадарыңыз келсе, үлкен-үлкен жерге айтып, жағдай жасап, заң жүзінде көшіру жағын ойласаңыздар, сұрайтынымыз сол сіздерден. Алайда қоныс аудару бұл өте күрделі процесс болып табылады, деді аймақ басшысы. Қазіргі уақытта тасқын судан кейінгі жұмыс бірнеше бағыттар бойынша жүргізіліп жатқан көрінеді. Мамандардың айтуынша, Гагарин және Чкалов ауылдарын тасқын судан қорғауға болады. Ал Садовая елді мекеніне келетін болсақ, бұл аймақтың мәселесін шешу қиындау. Біз енді қаз ойластырып жатырмыз. Мен жерден екі өзен құйылады ғой, бұл жерде Баймырза мен Нұра. Бұнан қорғап, қорғайтын дамба жасау, ол тоғам жасауда қиындау болып тұр. Бірақ енді ретін ойластырамыз, жылда бұлай су ала берген енді ол да дұрыс емес. Сондықтан оны біз ойластырамыз. Мамандарға біздің адамдарға барлығына тапсырма бердім. Тұрғындармен кездесу барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов алдағы уақытта шығын орны толтырылатынын тілге тиек етті. Арнайы комиссия жұмысын аяқтағаннан кейін есеп бойынша өтемақы төлене бастайды. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы.